Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа ғасыр каналында Ҡом сәғәте тапшыруының сираттағы шығарылышы. Бүгін студиябызның ҡунағы, язушы, Ғабдулла Туҡай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты, Татарстанның атҡаҙанған сәнғәт эшлеклесе Ырҡайыл Зайдулла. Исәнмесез, Ырҡайыл әфәнде. Исәнмесез. Ырҡайыл әфәнде, менә балаға исем ҡушу буйынша беҙҙең татарҙан да шундай фантазияға бай, толерант дип әйтик, халыҡ бар микән? Мәсәлән, сезнең исемгә килгәндә, мин Ырҡайыл исемен сезнең белән генә бәйле ишеткәнем бар, башка җирдә ишеткәнем юк, бик сирәк исемнәрнең берсе дип әйтер идем. Сирәк дип әйтү дөрестә булмас, бердәнбер исем дип әйтергә кирәк. Хәтта шулаймы? Бердәнбер дип әйтеп булмый инде аны, чөнки бу миңа атап кушылган исем түгел. Аны минем бабайның әтисе Зайдулла үзенең гына гына минем әтинең энесенә куштыра 30-нчы елларда. Аны мин сырый идем инде, чөнки бала чагында гел сырыйлар. Әле монда Казанга килгәч тә бер шул 5-6 ел гел сырадылар. Кайдан килгән монда исем, хәзер сыраучы юк. Харин күнектеләрме? Аны мин әйтәләр иде фәриште исеме дип. Мин менә Хәсән Туфан белән танышкач ул да әйтте, сәер исем беренче тапкыр ишетәм. Мин әйтәм, Коръәннән. Дегенде борынны күтәреп, әле совет заманы. Айтты, мин Коръәндә андай исемне очратканым булмады, ди. Мин гаҗәпләндем, чөнки Хәсән Туфан Галия мәдрәсәсендә укыган, бит инде Галия мәдрәсәсен ул югары мәдрәсә, анда инде диннең бөтен нигезләрен өйрәткәннәр, Коръәнне дә. Шуңа күрә инде мин тик сырый башлагач, болай борын эченнән шунда фәрештә исеме дигән булдым. Ул чыннан да фәрештә исеме булып чыкты, миңа менә бер 7-8 еллар элек Астраханнан килгән аспирант егет рисалә китереп бирде 16-нчы гасырдагы Тирек Галиминең Фырати дигән Мөхәммәд Галик Сәлем яһүдләр белән 40 сорау дип атала, 40 сөал. Менә анда икенче катның фәрештәләр башлыгы Аркаил дигән. Монда язганда А хәрефен чирип калдырганнар. Шуңа күрә ул шуннан ул шулай бит менә Джәбраил, Газраил, Микаил менә шуңа туры килеп тора. Ул шуннан да шул фәрештә исеме булып чыкты. Ну, бу исем сезнең бөтен исемгә туры киләме соң? Туры килә дип мин. Ничек хис итәсез үзегезне? Мин үзем бик әйбәт хис итәм, чөнки минем күңелгә инде ул хуш булды. Укыгач менә фәрештәләр төркеменең җитәкчесе дип куйган, миңа ошады ул. Башта әлбәттә теге мин инде исемне әле алмаштырган дип тергәнем, ләкин теге исеме җисеменә инде ул ничектер, чөнки исем кушу ул бит бик четерекле хәл. Менә элек безнең халыкта булган, мәсәлән, авырып киткән бик каты авыргач исемен алмаштырганнар, чөнки үлем хәзер дә бар аны күрү. Андый гадәт әле дә очраштыргалый. Шуңа күрә бу бит инде бик борынгыдан килә торган исем дип аңлыйм мин. Шуңа күрә ул исемне лайыклы рәвештә йөртергә генә кирәк. Ягъни сез үзегезне ул исем белән комфортлы хис итәсез. Әлбәттә. Ул инде ул тормышта үзенә күрә бер теге нәрсә маяк шикелле бит инде ул исем. Аны әлбәттә теге шаяртып Марсел Галиевлар, Газинур Муратлар авриатура дип, мәсәлән, теге рабочая крестьянская армия Ильича дигән булып, мин инде каршы чыктым, чөнки андый дип ала дип аталмаган бит ул Ильича түгел, рабочая крестьянская армия РКК дигәннәр аны. Шулай шаяртырга теләүчеләр булды. Ну, аның ул исемгә карата Нурихан Фәттахта да бар хәтта, менә аның Шәҗәрә дигән бик атаклы китабы бар бит инде. Ул анда мине бөтенләй Мисырга китереп чыгара, Рика ил дип теге. Рика ул славян сүзе түгел, ә ул борынгы Мисырдан килә торган сүз, шул елга, ил, елга алар бит инде. Элгәрәк икесе бер мәгънәдә дә йөргән. Аның иң миңа ашаган версия Рабита Батулланыкы булды. Ул Батулла әйтә булай дип. Рук беренче иҗеге ру. Халык, ил һәм айыл. Теге кайышның ни айылы, прәшкәсе. Монсы инде миңа минем күңел бөтенләй нык ошады. Сез бик бай исемле, бай тарихлы исемле кеше, язучы. Сиват Хәким миңа Ркат Сетели дип эндәшәйде. Сезнең бит исем генә түгел, биографиягыз, тормыш юлыгызда менә шундый үзенчәлекле дип әйтик.
Қозан Дәулет университетін тәмамлағашыннан Ақсубай районының бір ауылына қарби әзірлік дәрісләрі оқытыра кетіп барасыз. Сіз бетінде бұл шырда студент уақытта оқ деп әйтек, шақты язушылар дойрасында есімеге шыққан, мәқәлләріңіз газеті журнал бетлерінде басылған кіші әйімі. Нешік мұна шулай шундай бұрылыш білән сіз районға? Дәрісіңе әйткенде мен анда... Қарби әзірлік дәрісләрі оқытырға. Әй, мен анда мәжбүр болдым. Ол, мен Татарстан ешлерінде ішлі башыдан 5-ші курсы оқығанда май башыларында ішке орнаштым мен. Ол ақыны пропаганда қам агитация бүлігі де отылайды, ол асыл дайынды әдәби бүлік. Міне шында менім дірісігін әйткенде комсомол билетін, мен істер тартмасында айтқан комсомол билетін алып, комсомолның өзек комитетіна жібергенді анонимка білем. Міне ол Улакна дискотекалар бетінде тулай тұрақларда. Мен түзішілер тулай тұрағында Калинин ұрама еді шында ешкейм. Емеш мен шул дискотекада комсомол билетін бұлға бұрғытқама мен комсомол керек ме деп күшкіріп қам. Әлі қатырақта күшкіргама емешін. Уланды хәл әлі бәтті болмады. Хәзір мақтанап ерге болайды мен диссидентіне деп. Ләкен енді хақиқатке хилафлы кетіріп болмай. Шуннан мені Мәскеуден, Мәскеуінің комсомол үзәк комитетінен келіп, Абрамов есімді кісі комсомолдан шығардылар. Комсомол, Татарстан ештері комсомол үлке комитетінің органы. Комсомол болмаған кісі бетін шығарылған кісі әлді бігеректі. Анда іште алмай. Декабр айында мен шуңа көре Ақсабай районына кетіп барға тұры келді. Анда енді дәрістер бөлінген, татар тілі әдебиеті оқытушысы бар. Мұнда бір вакансия болып шықты. Міне кетіп барған шалыға Қарби Вайынқы деп аталайын ол. Башланғыш Қарби білім ұқытушысы. Шында барасың ұлдайлар. Мен енді Қарби кафедра өткен мұнда университетті. Офицер. Мен етен бір әхәтләніп. Анда мен әрі қатты бір қыз тегі әлкен қыластағы да ұқылар қатайым ұлғашмаса 9-10-шы сыныфлар. Бір қыз айтты. Мені өзің автомат жаласың мысың дей. Мен әні жеп көрсеттім бір 8 секундта мы. Сен кем ұндайын ерәнілген. Мені өзімді мен нетті мен де, алар алдында көрсетті мені мен қарби білім бір алам аларға. Мен көрі әгәліп әтті аларына, анда тир бар еді мені әйлекке ұқытушынан қалған, анда ол теорияны көрі ұқытқан тек сыйнып ішінде, мен енді аларын рәхәтләндіріп аттырдым, аттырдым практика, алар енді мені... Көңілләрі болған ішінде. Алар енді мені бек ұшаттылар. Әлі мені жекіне, шул ескі татар әдем соғы деген ауыл, анда мен тұрған ұран бүтінде үйік қазір. Үлен басқан, халық кемеген. Ну, мен енді әлбәтті... Танушылар білушілер. Танушылар ғана түге, онда енді шырашу, шырашуда бір өпсейді. Мені бізді 4 ел ұқытып кетті әрқайыл деп. Мені енді 6 ел ғана ұқыттым, десәкін. Бұлары көгілінде әлік сақ болған бұл. Бек ұсақ болып қалды. 4 ел. Онда біз спектакльдер қойып, бек қызықлы. Мен енді кітапханасын, бек бай кітапханайды, шыл қыш ішінде ұқып шықтым көбісін. Көп кітапына. Менде бек яқты қателер қалдырды. Шырген болса да. Тұрмыш бұрылышы дегеннен, сіз бетін яңадан қайтып, мен әйінде газеті журналларда ішілі башылағаннан соң, қабат Яшыл Үзен районына сізден ешіктір тұрмыш алып кете, бір сафқозда түзушілер бригадысының жетекшісі. Мұнсы енді бұл тұрмыш шулай маддияттан сізді кетіріп қыстымы деп әйтірге, тегі сұрау берге ұрын қалайынды, яғни мәселен, тұрдан-тұрын ендедір бір, конкрет үш білен шығырләмеш, түздігеш? Анысы да бардыр енді. Анасын ол біздің, теге менің туған яқының, біздің туған яқының өзіншәлігі білен бәйлі. Мен мені 8-ші сыныфны тәмамлағаш, өзі біздің теге ауыл иратлары білен шабашқы, анашушы, шетке, бізден енді ана яға ішке кету деп атайлар. Яға теге бұрынғы тіркесіз, ол шит яқ, дұшман яқ деген аңлатады. Дұшман яғы деген сөз енді қазір шып қалған. Шит кәші ол. Ол ғымыр-ғымырға біздің жер азы болғанға, бізді бетінде атқарақлары да кіші болған әлік. Сол жер азылықтан деп аңлайын. Қар бір нәсенің бейді иктисады негізі бар. Шуна мен білгеннен бері, мен қадар да енді бабай сейлейді революция қадар, тақтай арыға ергендер алар шитке. Аннан сон перемияқларында мен шақты ішледім. Балашағында, балашағы бұл айынды 8-шысы, мәне қарымен 8-шысы сыйнафына тәмамлаған кішінің алай шабашқыға шығып кетуіне, қар күз алдына кетіремін. Қазір бейт
мектепни тәмамлап, әтиенисенә йөрип киләләр уку йортына да. Менә шуннан соң студент чагында мин шулай ук башта авыл безнең иратлары белән перимиятларында Сива районы, Мизденко әлде хәтерлим. Аннан соң Ачор районы шулай ук пир мәркәсе. Аннан соң мин үземне иштыра башладым. Бригада иштырында. Сезнең ничектер менә конга сеңгән яштан. Конга сеңгән, әйе. Ну, әлбәттә, теге мин инде ул вакытны менә хәтерлим, яшенче редакциясендә Роберт Миңнуллин килгәч баш мөхәррир булып, ул әйтә нишләп мине шатмадың мине килгәнен, мин әйтәм, юк, менә мин шулай иренгән һәр җәйкен чыгып керге. Ул инде минем нидә, бишнедә анда беренче объект эшләдек без. Бер Исхак картка лапас алдык, аннан соң анда мин бүтән минем белән бүтән кешеләр дә шактый менә Фейзилкәр Нәймәрхүм бик хәзер ни мәрхүм, ләкин атаклы тәнкыйтьче булдысың аны. Лейзилкәр, башкалар, башкалар эшләде. Аннан соң без ул авылга Лейз белән ике генә дисәң дә була, зур чишмәне базып, аны ташлар белән иеп, шул авыл әле һаман шуның суын эчәйгән. Анасын инде ферма түбәсен футболкага кадәр иде, калай белән яптык. Ул миңа, минемчә, язучы кешегә, шагыйрь кешегә, бигрәк тә язучыга, проза язучыга тормыш тәҗрибәсе бик кирәк, һәм менә бу төрле ситуацияләр, төрле кешеләр белән аралашу, төрле өлкәдә. Шуңа күрә ул, әлбәттә, язганда бик нык ярдәм итә. Югыйсә бит инде элек тәнкыйтьләр дә иде, хәзер дә аны тәнкыйтьләр бар, һәм ул дөрес тә дип уйлыйм мин кайбер шырақта. Менә мәктәп тәмамлыйлар, университетка керәләр, университеттан соң редакциядә эшли башлый. Тормыш күрмәгән һәм аклы өйрәтә башлый. Тормыш, әлбәттә, монда да тормыш инде ул. Монда теге төрле өлкәләрне күрү турында сүз бара. Тормышның тәҗрибәсе, кешеләр, төрле кешеләр, төрле җирдә төрле кешеләр. Менә мин редакцияләрдә эшләгән вакытта да альпинистлар белән тауларга чыгып киттем. Беренче тапкыр. Шулай ук менә төрле өлкәсен күрү бит, төрле якны, табигатьне, ил җир күрү. Шуңа күрә ул язучыга бик кирәк. Ул кирәк сифат. Ләкин шимал бирә язучы. Әйе, ләкин бер бар. Дөнья күрүчеләр дә күп, төрле өлкәләрдә эшләүчеләр дә күп. Әле алар язучы була дигән сүз түгел бит. Иң беренче әлбәттә күңел биографиясе, күңел байлыгы, үзеңнең күңелеңә чумып, әгәр дә инде тик пафосрак әйткәндә, күңел мәрҗәнәләрен эзләү, чумып гавваз булу. Сез бит инде ялышмасам 8 яшьтә каләм тибрәтә башлыйсыз. Сезнең мәкаләләрегез 14-15 яшьләрдә инде үзәк басмаларда дөнья күрә башлый, шулай бит. Менә иҗатка бит инде барбер кемнеңдер итәргече була торгандыр. Менә сезгә Хәйир Фатиханы дип әйтик. Мәсәлән, бу язучылыкка берәрсе бирдеме? Ялышмасам сез хәтта Хәсән Туфанның үзенә хат язып салгансыз. Менә минем менә шушы шигыремә бәя бирегез әле дип. Аннан җавап булдымы? Һәм ничек булды бу тарих? Ул вакытта мин инде шактый өлкән яшьтә, мин инде ул вакытта 77 ел 14-15 яшь. Анда инде мин үземне тик шагыйрь итеп хисе. Мин кичкенәдән шигырь чыгаруын аны аңлатып биреп булмый. Ул бит әле башта аны теге мин әдәби телне дә белмим. Бездә бит үзебезнең үзенчәлекле диалект мишәр диалект тысы белән сөйләшәләр бездә. Мин аны инде сөйләгән дә бар. Теге беренче шул чыгару кояш цык цык цык, кендез дә цык, тин дә цык, синең исен һәр чакта минем тәрәзә ацык. Ул цылак кына тора цыкылдап, нишә мин аны шулай цыкылдатканмындыр инде, шул үземнең теге тел хасиятенә күрә күрәсең. Аны аңлатып та биреп булмый. Менә ни өчен шундый кешедә әнә теге такташны искә төшерик, дырдыр драбан, макама ямарка урлаган, Айша тәтәй тоткан, арт сабаган укыткан. Аның да шундый ирак бидин. Мин әлбәттә белә идем, теге үзебезнең нәселдән, мәсәлән, Зариф Бәшири дигән язучы, шагыйрьнең Тукай замандашы булган. Мин аны менә сыңыннан аның исәрекләрен сипләп, теге чыкмыйча калганларын кушып, китап та чыгардым, Зариф Бәширинең сагыр мәсәләләрен, исәрекләрен. Аннан соң әйтәләр, Фәтхи Бурнаш менә бездән ерак түгел, Бикши авылында, минем шыгырда, минем бит әни ягына муллалар нәселе. Анда муллалар алар элек, элек хәзер дә шундый ук хәлгә бер-берсе белән генә кыз алып кыз бирешкәннәр. Менә Нәкип Каштан бит инде нидән шулай балалар шагыйры табиб, ул авыл тарихы белән кызыксына, менә сезнең ди шыгырдан ягыннан Фәтхи Унашка тоташкан нәсел.
Бәлкі шулайдар, аны текшіріп қарау керек. Аннан соң, менің әті шындай бік шигірі жанлы кішеден мәрхөм, мәне, уақытта мәжілістер үзгәттірлер әгіті әйбетінді. Иденде, мәне, әлеккеті шәрік ғадәті қалған бұған, иденде жейлер еді. Ол, түгі, жырлашып, ұтыралар, әйтіш деп, мәне, бірсі жырлай, аңа қаршы тағам бірсі жырлай. Ол біздің яқта ғана түгір, ол сізің яқта да шылай болған еді. Ол, әне, мен әлі Қазақстанда болған едім, ондағы әйтішке шақ қатасың, шу қадар сақланған түгі нелер, ғырып қадар әйтіш еласы. Шунан өзінден шығарып та жырлап жібер әйді, көресің аңырда бар бір, мәне, шыл ұйытқы болған ендір, түгі ижат еті ұйытқысы. Лекен ол бік көп кісі де бар деп ойлайым, мен мәне, әдәби ижат ұйытқысы шушы. Лекен аның қай бір кісі де ол үсіп кете, қай бір кісі де басылып қала. Әйтелер бі, 18 еші қадар шығыр жазмаған кішіні көрсетірек керек табипқа дейіп. 18 ештен сыңда ясайынды шулай көрсетірек керектір бәке. Шыңа көре, мұнда әлбетті қызмет рөл ойнай. Иренерге, тұрышырға, ұқырға керек. Чынки надан кіші ұл жазушы бұл алмай менімші. Ғадәтті енді бірінші шығырлар ол сіздің еші сүмір уақытта жазылған Мәхәббәт темасына бұрынығызға искіре башлағаш туған бетінде ұялышмасам. Хәм сіз искаласыз бірінші шығырығызны мәхәббәт турында юмористик характерда жазылған. Ол нешік бұл мәхәббәтті юморға бұру? Сіз аңа шулай юмораша қорадығыз мә? Әлә ол мәхәббәт қыз білән егет арасындағы мүнәсәбәтләні нешіктер құрқу? Қатыш қис бар еді ме, шанмау деген қис бар еді ме ол шақта? Мен 8 ештен шығыр деп әтті, мен иреншік жазмалар, шығырлар, тапмақлар деп әттірген мен дәні. Яза башлағанда, әлбәттанда нендір мәхәббәт дейді, джинси мәхәббәтті сен көз алында тасың бетін. Анды мотив, анды ағынлар юг еді. Ол бігірек, мене көбірек, табиғат көрінішінен иттивар ету, қияш камера жағат ету, яңғырға, мене шындайрақ, аларың сақланмағанлар дайында бар. Шыл ешлерден сың шығырлар мен ауылда бір күні қарағайым, дәфтерлі сақлана. Ескере бұшылаға, аңсы сүзде еңінде әлбетті бұл бітті, бірінші мәхәббәт кестері, мене шушы, балик бола барғанда, юмористик, Әлбәтті юмористик, мәне мен бір сен сырағаш ескәтішті, бізді бейт аула кейлер бұлай еді. Аула кейлер әлі ол шул 2000-ші иллары қадар дөғам еткендір. Ол енді туй болса да аның аула кей бұла, армия кетсе де, аула кей деген сөз ол түгі мәне, әлі керек ол әлбәтті түгі әті әнесі қағыда кеткенде, қыз тізгіне бізінің ақиретлерін Легалләшкен еді. Анда енді әткенесі де біленің, қазір жилалар, анда ол алдан білгілі бұла. Анда енді чита олардан келелер, қызлар, бігеректе, анасын егетлер кесел анда түгі бәрішлерді болып алайды сонда оқты ек. Чынки хәр түгі өзінің құжа бола көрсәдәсі келебетінде, ауылына көрттегесейін даның түгі. Шулай өгізін көрсетесі келек қонақ егіті бұлар. Әмінде қонақ қызларын аларын сейлеттірге алып шығу. Мен, әлі, менің қадар, мен үскеншіге қадар сейлелер еді. Гөмен, бұлдырда қысты керікті, тақта шағына сейлеттірген бұғанларын. Сіздің неше сарығыз бар, сыйрығыз сет бір әміне, шындайырақ. Шыңнан сұң мен, мене шыл 15-16 ешлерді бұған мұндыр, Тұқай деген ауылдан біздің Бір қыз, анда бірінші әңір қыз болғандар енді, бір сен мен нәрселер ұшаттым, шыны сейлеттірге шақырдым енді. Әл анда әлкенірек малайлар бәрін түгі қаршылықлар да болды. Ләкен, мені анды құқықлы берділер енді, шынан кетіп тұрам енді құш кені бұл, суық төбі де баштады. Бір заман қапқа дашылып кетті, әті, оның артына әті кеше ағашы тұтқан, әйме. Хәм, нейінде қыз сейләті, қызын атылды, мен еге егірем, әті, менім арттан, тік кесе бағасы білін. Мені шул, мұнда әлбәтті юмористик моментлар бар. Шыңа көре, мен әйтем, менің бірінші мәғәббәтім, мен әші кесе бағасына абынып, егілді. Әті дегеннен, енді сіз бірне қадар әйтіп көттегіз, әті езіндегі, мен әші шығыры жанлылық, мұнадай мә. Әмәләкен ұл бит тұрмышта
Ирқайылны олын нинде шағыр етіп түгі көбірек мені иқтисадшы мы, бухгалтер етіп көргетілеген, енесі ояғында нық басып тұрдай ир егет болсын деп көргетілеген шулай бет. Ну, мені оның қиялары нешіктір тұрмыш қоғашмай, кім арқылы түшті юылғамында? Кім бұрып жиберді сізді? Йо, мен өзі емансы. Әті, ну, қар атананы оңлап бұла бетінді. Ол менің шиғырлар жазуыны әлбетті құплайды. Ішті. Міне сыңынан белгілі болды. Ол мен біттін жазған газеті журналарда шыққан сол жазмаларын жиып барған. Ол демек ғұрланған бұл шығар мен білен. Ол аның шипха бар еді көңілінде міне бит әдебиет ол бит бик тұтырықлы тұтырықлы іштігі келді. Чүнки әгер сен талантың жетін кіремеске мүмкін, сонда тегіт әдебиет тересінде ұшқылып ерген мүмкін ғымыр бойы үлгенші, нендер дәғвалар білен. Нендер абстракт тұрмышлай білен. Дәғвалар, иллюзор тұрмышансы да бар. Шуңа көре біздің тегі татар халқы ұлшақты прагматик халық. Міне қазір де тегі ұл қызын, мәселен, театрға, артист оларға жебәресе, келмеушілер шақты. Әдебиет дүйін ұл... Бейректен өзілері шуынан аша ұзушылар. Білмеймін аңсынды. Ұзыма ұшыларда, чүнкі тегі мені бігіректе ерат бетінде, ата күші ол тегі ұлының бігіректе үзін екі аяқта нық басып тұруын, мадди халі әйбәт болуын тілі бетінде, хәр кем шулай. Әмінді тегі әрі сен жазушы боласың ма, юқ ма, чүнкі жазушыға ұқытмайлар бар қаяда. Анасын ол тегі тире аяқта күш көрмеген, құлақ ештімеген қынәр. Біз бетінде жазушыларыны ойлайдық. Мен өзім мәселен нендер бір самауи кішілер деге жер кішісі түгіл. Шуңа көре әті ол мені әлбетті әнші ол алдан чамалаған көресің дүнияның қайсыр қабарасын. Иктисад бөлігіне кіртіге тілеген. Сізбітәлі әзілік курсларына да ерген сізді. Менім язған дәфтерлер бәр мен мені кәсер, сенге кәсер мәктеті оқышықты. Математикадан сіз бішілі? Мен бір әйбәт оқыдым, бігеректе 8-ші сын оқы қадар. Анасын мен әтеге тұрдан тұрайып мәсенде, мен енді өзім үшін қарар қылған едім. Сонан мен әйттім, мен әті, мен неге кірем, университетке татар тілі әдебиеті факультет. Ол, мәне ол менің қарарының нығытуда, әлбетте, менің оныншы бір жазушыларының жиылышы зор рөл ойнады. Оныншы сыныпта оқығанда, ол уақытта жазушылар бірлігінде рейсінің яшлар білен ішілеу бойынша орынбасары болып, Илдар Юзеев ішілейді. Ол шақты ұзақ жылдар істеді, аның құлаша шақты еш шағырлар, еш жазушылар үттейінді. Ол мені шақырып, мені индивидуал айырым, менің ішінгіне жазушыларын жиып, шығырларын текшіріп, фикір әйтірге зұр жиылы жиды. Қыш күні ол, мені 79-шы ел, бігерек, қатарейсім, 78-ден 79-ға кіргенде бік мұ салқын болды. Салқын, әйе. 50 градус. Біраз ғана басыл, сындырдың ол мен келгенде. Ол бұ 4-ші ме, 5-ші ме январларда келдім мен. Ләкін бік салқын еді, 40-лар болғандыр. Именлер алмағышлар үшіген ел енді бұл. Алар аптырады да енді, неше бұ салқында келіп жеттің деп, мені шығыр еді, шыла ерте. Мені шында, менің де еттім, мені қая барасын, бәлкі, дедім мен, иктисад шылмаса, иктисад мәселесін бек яратып бітірмейді мен, шынки ақша сана мәселесіне кілі алғышайдым ештеніп. Бәлкі, мені, неге, инженер механиканда, за техник, ветеринария, ну, ауыл, ауылда ешеді, ауылға мәхәббәтім, шыл, әтінің де көңірін көресі келген болғандырын. Шыннан сың, Ғариф абайды, Ғариф Ақұнов. Ғариф Ақұнов айтты, ұлы ақынар ұлышылар сайыз рейсінді ол. Юғары советі сізірін, юғары совет депутаты еді. Ол айтты, неге әйбәт бейді, мені Чыңғыз Айтматов за техникке оқыған. Мені енді ұлышы келіп шықты. Туфан мен ұрынға қаршы шықты. Туфан абай айтты, юк, Ұрқайл, сен анда кірсен, сен әдебиетке кері қайтасың ма, юк ма? Ансы, біздің татар Алайбек керейлене тұрған халық түгіл, сен турдан туры шушы мақсатыңа барға тиістеп. Міне шул мен ада, мен әтергеш болды. Әлбетті Туфан абай, міне шунан сан ол менің ижатына келіп күзетіп барды. Үлгенші десең де ба, үзінің фикірін әйтіп. Мен де міне жазғанда, ғадетте халықны күз алдына кетіремесең дейінде жазғанда. Міне менің әлі көпме кіші ұқи фәйден. Йоғанда күз алдына кетіресең бірінші кішінің. Шул бірінші кішінің бірсі, Туфан абай нәрсе әйтір.
Бұл қар вақыт менің көңілімде болды. Біздің қалқымыздың яратқан язушысы, хәм ол вақытта әлі оқытушы Мұхаммед аға Мәхдиев сіздің торында әдебиетқа яш кішілер келеді деп нәшіндей бәйе берген болған. Мына бұлай деп әйтуде нәқ мына Мұхаммед ағайының аузынан мындай сөздердің шығуында сіз өзіңіз мұны неше қабыл еттіңіз? Мен енді бұл бар еді мен шундай әлі сезу мен өзіңізде мен шундай күш деп айтайық мен шундай шауқымны шундай мен өзіме өзім қарбақ өзім ұшанда мен өзіме бұл Мәхдиев бүтін ол студент жылдарында мен мектепте Хасан Туфан Фатихасан алған кісі Хасан Туфан Сибат Хәкимлерінің мен мен 7-ші сыныфта келіп редакцияларда танысып еріп Зүлфәтлер білен мәдәрис әғдемлер һәм башқа Фәннур Сафиндар ол вақытта енді мен 7-ші сыныптан 14 яш болған менде вақытта. Ялқын журналы, Ясенинші, хәтті социалистік Татарстан, ол бет енді партия газеті, ең зор газеті, анда да шығырлар шығайды мен. Мектепте оқығанда. Мектеп оқушысы деп түгіл, бұлай ғана. Қай Зайдуллин, Чуваши, Комсомол районы Шишкан ауылы. Ана үлкен кісі деп ойлағандардан енді. Мен өзім мектепте оқығанды көрсетмейдім. Қазанатларында мен 10-шы сыныфта оқығанда шиғырлар шықты. Ол енді қазанатларында шығу ол бүтіндей ол енді ол уақытта қазір яшылар көп шығанды. Ол уақытта анда қазанатларына кіру ол зор бір оқиға еді. Шуңа көре әтеге мен құплаушылар көп болғаш, Мұхаммед ағайының әйтуін ол қадар мен теге бүтіндей бұрын шиып. Ол мақтау деген әйбір бір қызық әйбір. Міне сол жиылышта Гариф Ақонов айтты, мұны мені мақтылайын де шығырларын айтарар айтты, не дей, тұқтағыз әлі егетіне ол қадар мақтамағыз бұзылып кетуе бар деп. Туфа мен ойын шында айтты, мақтарға керек мақтарлығы болса, бұзыла екен, демек ол шын шағыры төгіл. Шоңа көре мен шұл вақытта ол мұйық болмаса да мұйық ішіне шылға қойдым, мақтауға да сүгуге де бейтарақ қарарға керек. Ішін алырға керек ярамай. Әлбетте мақтау күңілі, мақтаулары күңілі. Ләкін тәңкетке қар вақыт әзір бұра керек сен нең. Арқа, ұмыртқа сияғынық бұлға тейш кішін. Сіз енді лекцияларға үргенде, лекцияларда отырғанда, онда қайбір ұқтушылар, мұна Ұрқай Зайдулла өзі отыра лекцияда деп, бәлкі шулай деп әйтіп тұрған заманларда болғандыр. Алай, айырып алып. Ләкін мен дәріске келмесем, бік тез сезіп алады. Шынки мен оқытушы білен кіл бәкеске кірейдім. Әдәбиет мәселесінен де, фәлсәфеде. Шуңа көре мен болмасам, бік тұныш ұзай дәріс. Бік тез сезіп алады, демек мен юк. Тұныш, дәріс тұныш. Хәм күңілсіз. Күңілсіз де, оқытушы... Әлбетте, оқытушыларың тірісі бар. Қайсы бәкесіне яратамын, шошылай теге, қатнашып отырғаны. Қайсы бік өнепте өтірмей. Шуңа көре, оқытушылар арасында тірлісі бар енді, мені сатушылар бар, сатнаушылар бар. Көп білгенні, көп сұрағанны, көп қызықсынған күшіні? Көп білемлік білем, мен бір қашында ауырмағам, білерге тұрышу керек. Білерге тұрышсаң, әлбетте, білерге тұрышқанда, қашағында сенің наданлығың да көрінерге мүмкен. Ләкен ол ұят түгіл. Мен білем барысында дейп ері, ол әлбетте бұш кішілерің үші. Ең ұзақ Доуамлы ішілеген ұрыныңыз деп, мен әйтер едім, үйлі журналын. Шулай. Мені бұл Россиядағы яңарышлар башланған шырда дүнияға ауас салған бұл үйлі журналының ұңышы нәрседе болды деп санайсыз? Үйлі журналынан неге салушыларының бірсе деп, мен өзімді бек санаймені ғұрланып. Ғұрланып айталасыз. Ғұрланып айталам. Анда ол вақытта бек талантлы кісілер ішіледі, анда шешме башында сондай талантлы кісілер тұрды. Ол бік кетіп алған журнал еді. Біздің журналда еділ, мен әшінші шыға башылауға оқ, 100 мінден артып кетті. Ол бік енді қазір аны көз алынан кетіріп болмай. 120 мін. Русшасы бір 15 мін едіп ғайының, қалғаны татар тіліндегі журнал. Ол мен енді шырындай сусау болып алды. Ғайлә һәм мәктәп журналына келгенде, сізнің биография бұл журналда бір қысқа болды деп айтыра керек. Мен енді сіз бір қабаттан мен ұлығая башылағаш деп әйтіп мені журналистикаға кері қойтып, нәрсе мәжбүр етті сізді мені бұл журналистикаға кері қойтыра қам, не сәбәплі ғайлә һәм мәктәп журналында сіздің ғымыр бік дауамлы болмады?
Гомергенам отношения в Индии. Отношения в биографии, да. Биография, да. Шенлик процессына. Мунды тәкъдим булгач, мин әлбәттә риза булдым. Аны мин кайдар әйттем дә булган инде, ул минем бәлки бу теге аккыш җыры либидина песня булыр дип. Мин әлбәттә аны алай кыска булар дип үзем дә башыма килмәгән иде. Ләкин килгәч мин Мимитин баш мөхәррир булып киләм дип уйладым. Ул бактың исә ул баш мөхәррир үк түгел икән. Ул инде кушымта рәвешендә иде мәгарә журналының. Мин анда тик канатны җәеп җибәрә алмадым. Бу яшьтә инде ниндидер теге кеше кушканны эшләп, үзең теләгәнне эшләй алмагач, әлбәттә анда теге кәнәфи өчен генә утыру ул минем хылкыма туры килми. Ягъни сезнең ижади карашлар, ижади мөмкинлекләр белән мондагы журналдагы вазгыят тәңгәл булмады. Тәңгәл булмады. Менә без әйттек бит инде Иркаил әфәнде язучы ул һөнәр дип әйтеп булмый, аңа бер кайда укытмыйлар дип. Әлбәттә язучы булып кына бүгенге көндә тормыш алып баруда авыр, бигрәк тә безнең илдә. Менә сез шәхсән язучы булып кына гомер итә алыр идегезме? Мен гомер итәм язучылар. Біздің елде генә деген сөз ол дұрыс түгел. Бір елде де міне осындай әдебиет белән генә шөгыльләнеп тормыш итә алучы кешеләр бик сирәк. Каләме белән генә. Каләме генә. Әлбәттә, Америкадан да мәсәлән бір китап язып миллионер булучылар бар. Ләкин ул алар да бармак белән санала. Алар азай, ну, Стивен Кингларны искә төшерергә мөмкин. Ләкин ул китап сатылу белән генә түгел, менә аларның Голливуд, Холливуд дигенде сатып ала экранизация өчен. Зур акчалар, әллә ничә миллионнар. Аннан соң, әлбәттә китап сатылу да зур роль уйный. Ул шулай ук язучыны яшәтә. Укучысы булмаган язучы яшәй алмый. Ул кем нинди авторларына? Мин әле дөнья әдәбияты буенча әйтәм. Фэнтези язучылар, хатын-кыз романнары. Шигырь белән бер илдә дә шигырь язып кына тормыш иткән кеше юк. Мин белмим андый. Андый кеше. Шуңа күрә безнең илдә начар тигеләрдә яхшы дип әйтү дөрес түгел. Шуңа күрә һәр илдә менә Төркиядә мин бит инде язучылар белән аралаштым, аралашам. Анда шагыйрьләрнең барысы да диярлек, мәсәлән, укыталар университетларда, газета журналларда эшлиләр. Бездә кебек инде. Иҗатка якын бердән якын иң якын өлкә журналистика бит. Журналистикада күзәтеп торабыз бит. Укытучы. Тормыш итәргә безнең ил, мәсәлән, татар әдәбиятында минемчә театр белән бәйләнешле кешеләр генә шушы каләм хакы белән яшәй ала, тормыш итә ала. Пьесалары театрда куелган, драматурглар. Исә кинода, менә Масур Гиләҗев кинода эшли, миңа да шундый тәкъдимнәр булды кино сценарийлар. Сез бит менә бүгенге көндә бары тик язучылык белән генә. Әйе, мин профессионал язучы. Әйе. Бүгенге көндә сезне нәрсә яшәтә? Сезне пьесаларыгыз яшәтәме? Пьесалар әлбәттә. Мин мәсәлән газета журналларга да мәкаләләр, хикәяләр, шигырьләр чыга икән, аларның бит инде каләм хакы бик аз, аның белән яшәп булмый. Әйе. Пьесалар ул нәкъ теге капиталистик система. Тамашачы килә икән, аның проценты авторга 7-8% мәсәлән кайдан чыгын. Ул сиңа килә. Шуңа күрә нәкъ менә теге ул өлкәдә капиталист системага без ниһаят күчтек. Ул электә шулай булган Совет вакытында да. 2014 елда үзегез әйтмешли сездән депутат ясамакчы булганнар. Хәтта ничәнче ел? 2014. Әйе, дүрт ел үтте менә икән. Әйе, шулай була инде. 2014 елда. Бу соңгы нидә? Соңгы сайлауларда. Хәтта ялышмасам, сезнең кандидатураны дип әйтик иде. Депутат буларак кандидатураны президент үзе дә тәкъдим иткән. Әйе, аның тәкъдим, әйе. Менә бу гамәл ни өчен тормышка ашып бетмәде? Мен аны хәтта праймеризларга да йөрдем әле. Хәтта менә Минзәлә районында булдым мин. Әйе. Ягъни тавыш бирүчеләр, сайлаучылар белән очрашулар. Очрашулар. Тагын Әлмәттәмсең?
Анда тиги сырашасын, сайлаушылар, түгін сайлаушылар сайлаган, анда актив, элек сейсек тиги хизмет партия, нәсел дебетелері, партия хизмет активы деймі. Анда инде алар мене тоуш берелер, ол тоуш, ол исимлик, мен инде исимликте идем. Ферит Мухаммедшин мені шақырып алды, сирештек, ол 2 сағат мен аншы депутат бұрға еретті. Мен айтам, анда бит сайлалардыр. Сайлылар, лекин син біліп тұрғады, син біздің кандидатура деп енді. Мен енді дірсің айткенде, анды ішлерге, анды вазифаларға қызғатыран күшті көл, дірсің айтам. Бірін енді риясыз, язушы ерекле бұрғады ішіл. Лекин мен ойладым, мене Туфа Мингнурин әлігеде баяғы, ол енді Минан, ол да мен яқын ете айтам бетін, Минданы яқын ете айтам. Мене аның ол бетінде вафат 12-ші елда, мене Туфан абы кебек, мене шушы әдәбият мәселелері болғанда, сәнғат мәселелер, мәдәниет чығып, үземнің шүзімді айттырмен, әйімберден, хәм ниндейдір, бәзгіне біраз үзгәрі іш болмасын ба дейм. Ләкін бұл іш бары шықмады. Мұнда енді менің сәбәплерін айтмейм. Мұнда ол объектив, хәм субъектив сәбәплер де бар ма? Мен бейдінді фәрішті түгіл. Бәлкі, мен айттілер анда біздің елушылар арасынан барып, мәне ол анда лайық түгіл, деп, ерушілер болған. Яғни, құш тұрнақлар ішінде сіздің ішін қайғартушылар болған? Әй. Ну, қазір ойлап қарайында, бәлкі, ол, бір керек болғандыр. Язмыш бейді. Тәғдір бар, тәғдір ол, қая барыға дейш, аны ол сенің тілеклеріңнен, сенің ихтияждардан, сенің ұмтылышлардан ғана тұрмайды. Мен әмін қазір қарадым, әне тек тіл мәселесінде. Мен өзімді мен анда қойып қарай, әгер мен шында ұтырған болсам. Ұтырған мүмкіндік, әйтәм бет, бік президент өзі тәғдім етті кәсінде, бік зұр еді. Мен анда нәрсе шы алайдым. Сен бұлды, біз фикір алышмайбыз, деп әйткәс, мен шығып, нендір хулиган көбік, анда мені, мен Разил Вәлиевтәнің қарым бек аңылайым. Сен нәрсе, сенің қарыңнан бір нәрсе келмесе, анда отыруының нендей қажеті бар. Әлігі де байғашыл кәнәфі үшін кәнәмі. Бұл менің үшті бұл. Заманында сізге милләтші ярлығында тоқтылар, татар милләтшісі деп, Гаршамин милләтшісі үзінде нендей де болса, яман сүз көрмейм, яман мәңна көрмейм. Әмі ләкін, мені милләтшінің нашар варианты шулайда болырға мүмкін мі? Ол біт үліктен өкеле, милләтші ол нешіктір 2 мәңінеде. Мені Тукайдан, Тукайын ескәшір, бір қатында, сөзіншеде кәзген қатында бар. Шөрді мен үлгеште милләтші болырман ақырсы, мен де анда құрқызларының татарша сейләші өнтілер едім де. Аның Тукайның милләтшілергеден шығыры бар, танкетлеп, мұнда хикмет нәрсе де, деп менің бұл тұрда ойлағаным бар. Шын милләтші бола, милләт үшін нәрседер ішілерге әтілеу үшін, милләтінің сәңғаттың, әдәбиятың, мәдәниятың көтерге әтілеу үшін, хәм шыңа қайл қадәрі үліш кіртуші, үліш кіртіге тұрышушы қар қалды. Шын еректен Әр милләтші деген сөз бұл бет, яқшы мәғанада, ол бет бүтән халықны инкар ету түгіл. Әйе. Шын милләтші бүтән халықныңтан қырмәт етіп, аңардан ғибрәт алып, аларының тұрмышына, аларының, мәселен, мен яхүтлеріне, шулық, біз бетінде яшерім атыны түгіл, ұрыс әдәбиятында бік күб ұшырақта, біз ұрыс әдәбиятында тәрбиеленген кішілер. Біздің классикларда шулай, Тукайлар, Ғарымжан Ибраевлар. Әлбетті алар мәдреселерді білім алған кіші боларақ шәрік әдәбиятында бек ұшы білгендер. Әбізге бейт, Совет шырында шәрік әдәбиятын бүтін. Не өкітмадылар? Яры университетті мәне Резиде Апаганиева бізге шәрік ренессансынан дәрістер бейді. Бар мұнафик милләтшілер. Милләтші болып ері, ләкін ішінденің милли бір нәрсе де ек. Ол Тукай мәне милләтшілерге деген шуарға қаршы язған деп өлімі. Шыңа көре, аны айырып та бітіріп болмай, қайда шын милләтші, қайда қыланып еруші. Ләкі мені қазірдегі суытқаш, қауа режим, өзіміз
сизебез битинди. Кысылгач, ул кибек кибек ул ясалма милесилер кыйлып кала. Шыннары, шыннан да алай күптүк эле экен, биз тилегенче көп. Мен жакшы мәгънәдә милесилек турында айтам. Әйе. Менә сез сәләтле татар балалары өчен элитар мәктәп кирәк дип саныйсыз, ялышмасам. Мен аны бик күп тапкыр яздым да инде, сөйләдем дә. Бер карасаң инде ул безнең Актанышта, мәсәлән, шундый сәләтле татар балалары өчен дип гимназия ачтык. Менә мин Актанышта аның менә шул мәктәпне ачуы ул бик зур, безнең татар дөньясында бик зур хәл. Мин анда булдым. Ул гаҗәп мохит, гаҗәп атмосфера. Менә минем соравым шул юнәлештә иде, Аркадий әфәнде. Ләкин ул читтә бит. Әйе. Юк, менә без әле монда читтәме, үзәктәме мәсьәләсе мин куймыйм. Менә без татар балаларын гына менә шулай туплап, аларны башка мохиттән, башка балалардан, башка милләт вәкилләреннән аерып, без аларның дөньяга карашын, күзаллауларын читләмибезме? Үз казаныбызда гына койнау булып чыкмыймы ул дип әйтәсем килә. Татар мәктәбе деген сүз ул бит менә нәк татар гына, татар баласы гына килергә тиеш деген сүз түгел. Анда татарның мәдәнияты югары кимәлдә булырга тиеш. Һәм уку сыйфаты. Бөтен фәннәрдә. Анда татар теле генә түгел, минем хыялдагы ул мәктәптә 3-4 телне белеп чыга торган, бүтән телләрдә, бүтән предметларны бик теге югары кимәлдә укыта торган мәктәп турында сүз бара. Нишләп менә Яһүд мәктәбе бар? Алар бердә бит курыкмыйлар нидер дөньяга карашы тарая дип. Иврит теле укытыла үзләренең ана теле буларак. Анда бит Яһүдләр генә йөрми. Мин татар баларын йөрүен дә беләм. Чөнки дәресләр сифатлы укытыла. Укытучылар кешеле. Ягъни исеме элитар татар мәктәбе, әмма ләкин башка милләт балаларына да мөмкинлек бар, әгәр син татар телендә беләсең, татар әдәбиятына кызыксынасың икән, әлбәттә, рәхим ит. Ул менә аның бит инде мисаллары барып күрдек без, тирек татар лицейлары. Анда бит татар балалары гына килмейде. Бүтән бүтән халык вәкилләре дә рәхәтләнеп, анда конкурс инде, минем малай шунда укыды. Дөрес, ул укырга кергәндә тиректәрне куып җибәргәннәр инде, менә нәкъ шул вакытта. Ләкин аның теге инерция буларак. Әле ул бераз гына вакытта эзеклелек булып алды. Аннан соң анда кайттылар менә шул җигитләр, шунда укыган ди, Мәскәүдә уку йортларын бетереп. Хәзер ничектер. Шуңа күрә мин теге күз алдына китергән, мин аны Фәттаховка да әйтеп кара, аңар шуга әйткән мин язган идем, мин аны нидер зур җыелышларда да сөйләдем. Иктибар итшылмады. Бәлки, белмим, безнең бит җитәкчеләр шактый менә шушы милләтче дигән сүздән шактый бик иркәләр. Шул хәл булдымы ул? Бәлки ул роль уйнаган инде сүздә юк. Ты кампуслы дип әйтәм мин. Бөтен татар дөньясыннан талантлы җигит балаларны сайлап, җыеп алып, шунда яшәп, интернат, хәзерге телдә интернат, кампуслы мәктәп. Ул барып чыкмады. Татар теленә әдәбиятына мәхәббәт уяту ул бит менә шушы икътисады як белән дә бәйле. Әгәр син ул мәктәптә теге яңа технологияләр булып теге ял итда итә торган белем дә бирә торган мәктәп икән, анда конкурс һәрвакыт зур булачак. Менә сез барып чыкмады дидегез, безнең тарихка күз салсак әле бу якындагы тарихка барып чыкмаган хыяллар инде безнең шактый булды. Милли университет барып чыкмады, латин графикасына күчү барып чыкмады. Гәрчә бүгенге көндә төрек дөньясы, үзбәкләр, төркмәннәр, казаклар хәзер казаклар менә әкренләп латин графикасына күчеп бара. Без инде бу мәсьәләдә татарлар дип әйтик, Татарстан нокта куйды дип әйтергә мөмкинме? Әгәр дә шулай икән, без менә бу элеккеге советлар илендәге безнең төрки республикалар латинга күчеп итсәләр, бездә безнең белән алар арасында упкынбарлыкка килмәсме? Әлбәттә киләчәк. Без аларны югалтмыйбызмы? Укынук дип әйтмәгән инде без. Шикләр әлбәттә ул хәзер үк бар инде. Ләкин латин хәрефләре ул бит инде менә безнең кебек университет тәмамлаган кешеләргә аны үзләштерү бик җиңел. Шулай инглиз телендәге шул хәрефләр. Әйе. Шуңа күрә без менә Төркиягә барабыз бит, укыйбыз, аралашабыз. Кызыксынган кеше инде.
Әлбәтте, ол біздің Түркі халықлар арасын бірен бейленішлеріне емшарташа. Ол бітінде бік нұр емшарған еді 90-шы жылы. Совет уақытында біз әлі біздің СССР-дегі Түркі халықлар бірен азымы көпмей аралашайдық. Қазір ол біне біраз нұғыған еді. Ләкен біне Түркіе білен аралар суыны балған арада араны бітіне езділер де, қазір әнді жылынған да кебек. Ләкен әлімтәні нұғытырға, әлімтәні яңарын тұташтырға тілеуші үйік Мәскеу тарафынан. Хәм әлбетті, мәне бұл біздің әлікке сәсірға кірген Түркі халықлар біленді әлімтәлеріні нұғытығыз дейіп құплап тұрмайлар. Шынки бұл бік аңылашылар, бұл мәне 11-ші ылда Сталыпин особи совещаниеті, кенешме жия. Мұнда пантюркизмнарды қайыпле, шул вақытта бетінде бубей мәдәрәселерін тармар еделер. Ол қар вақыт Мәскеуген ендер бір теге қалашқы жұп білкебек тұра. Міне, біздің түркілерінің бірлешу мүмкінлігі. Бұл, лекен, міне, ол бет екі түрлі стандарт қар вақыт саясатты. Алар бет, міне, теге славян иллері білен, біздің туғандашты, болғарлар, нелер. Лекен, тегілергіне бек ашық шарай көрсетмей. Егесе, анды ұмтылышлар бар. Аларға ғары бізге ярамай болып шыға. Сұлай. Мысалы шол Сербия білен. Сербияне құпла нетуіптегі түрлі дүния үйхәлілердегі түрлі қаршылықларда аның яғында болу. Бізге нешептір мені нендер түрлі қазір пантюркезім күшкіріп әйтеші өк. Ләкен мені нендер мені шошы құрқыныш деп санылар ендалар. Ләкен түркілерінің бір-бірсі білен аралашу ол беттегі бұрынғыдан келетірген айбы. Ол бір-бірімізді біз байытып ешерге тиіш. Мұнда бір нендер тек қырамолы ек. Мұнда Россияның еменлігіне бір нәрсе де янамай. Ұшыл латынға көшіне де Россия еменлігіне яны деп дәулет думасында бетіне қарар шығардылар. Әлбетті тенденция мұна бұл бізіне ұрыслаштырға тұрышу, хәм ұрыслаштырған сөң әлбетті христианлаштырға тұрышу, мұна бетінде шулай ұғынтуынышы басырының теоретиклары, ілмі инсықлар язып қалдырған. Башта ана ұрыс мәктәріне үріге, ана сон үзі шықына деген. Сіз мұны мақсус сәйсет деп бәлесіз? Әлбетті шулай деп санайын. Чынки бұл бірінші қарашқа әлбетті теге ассимиляция табиғи сымантыйла ұрыслашу. Лекен аның артында бік нық зұр мақсатшын сәйсет әта. Мұнда бір ненде шек бұрған мүмкін түгіл. Ол сәйсет, ол бетінде қасырлар бойына келе. Башта аны теге кішілеп, шүкіндірулар, кішілеп, мұна шу теге кішілеп аша алып барсалар, 19-шы ғасыр ақырында бігеректе мұна шушы Александр II, Александр III бақытында бік кішіе, мұна бұл Ильминскілер, Папайдоновцылар, алар енді мұна теге мәдәни, цивилизация юлы білен ұрыслаштыру саясатын баштап жіберілер. Хәм, ең сейірі шул, патшаға қаршы шыққан, царизмға дейп, башевиклар hükümeti nek şuşu alanın teoretik nizemelerinden faydalanıp işine devam ederler. Şuna göre bunda alanın bizge karşı kişilerinin ners ettilegen bir bilip yeşergek hem bize bizini taraftan nindir bir karşılık kuyruğa girer. Çünkü tarihten bile biz sana nindir basın bulayken сенің тарафтанда қаршылық кішіе. Геворг Имин деген әрмен шағыры бар, ол әйті әрменнәрің тарихы шылай, бүйтінданың шақты фажиғалы. Біздің шу қадар қыстылар дей, біз алмазға әуірілдік деген. Басын білен. Басын білен. Үркәлі әфенді әйті кізәлі, мені сіз язушы бұларақ планлаштырып язасыз мы, әлә ол күңіл халәті білен еріп барамы? Күңіл халәті ол әлбетті болырға тиісінде. Ләкен профессионал болғаш, күңіл халәтіңгіне кетіп отырсаң, сен шулай тұрмышын алып барып болмай. Ол аны бік көп кішілер әйткен бетінде. Илхам кетіп отырсаң, сен бір нәрсе жазалмасқан мүмкін. Сен келіп отырасың екен істәрігі. Ол бік ауыр қарайынды. Мен істәрі яна келіп отыру, сен анда мәне характер керегенде. Сен өзің қолға алып, сен келіп отырсаң, Яза башылағаш, ол үзінен үзі келе. Шуңа көрі әттеген, мені қайбір кішілер, заказ, мен заказ білен, язмайым деген болып. Әдебет тарихына көрсіз алсаң,
мне хазир колган, ты биек поэма, шарик таге, кинбатус таге. Алар ид барсада заказ бензлган. Google мёрдви улиджандарны Николайдан келген акша экзамен язган Италияда. Мунда хикмет син заказ бензлган, заказсыз ма? Кишинин талантынан тора албетте. Шуңа күрә дә яза башласа Чеховның киңәше бар бит. Яза башла, яз, яз. Шуннан алдагы беренче битне алып бергәнде кирәкми. Чөнки син аны кирип кенә китәсең әле. Мин ул нигә һәрвакыт туры калдым. Иркәле әфәнде, бик зур рәхмәт сезгә тапшыруга килүегезгә. Фикерләрегез өчен рәхмәт. Күңел халаты белән язу теләге һәрвакытта тәңгәл булсын. Язуш укучыларыгыз күп булсын, әле киләчәктә укучыларыбызны яңадан яңа үзегезнең иҗади әсәрләрегез белән сөендерсез дип ышанып калабыз. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә.